этажда турат деген аты болмаса, қазіргі заманға сай емес, ішінде условия жоқ, ішінде канализация жоқ, на суымыз далада, мусорымыз на далада, оны да біз ақшамен алдыртамыз, на суды өзіміз жарылса, неқса өзіміз бәрін өзіміз қолдап істейміз, на тек балдарымызға қиын болып тұр. Модернизацияға жүгірдік бір жылдар, ойбай күшті болады неді. Бүкіл этаж қол қойып берді. 100% қол қойып берген кезде пәтер бөліміне апарып, мен өз қолыммен тапсырдым. Осы 100% қол қойып берсеңіздер, біз сіздерге көктемде бастаймыз деді. Біз 100% қол қойып беріп, пәтер бөліміне екінші кабинетке апарып бердім. Сонан кейін із жоқ. Күні осы 3-4 күн бұрында өзім барып, соны тұрғындармен кездесіп, жалпы санитарлық жағдайы бойынша тұрғындарға түсіндірме жүргіздік. Бірақ енді әрі қарай тағы бір түсіндірме жұмыстарым жүргізіп жатып, алдымыздағы модернизация жұмыстарға кіргізіп, модернизацияға кіргізсек, сол жерде жоба сметалық құжаттамаларға енгізіп, кәріз жүйелерін тартып, шешу жолдары сол бағдарлама аясында шешуге болады. Thank you.